Түркияның оңтүстік шығысында Күрдістанның жұмысшы партиясы содырларына қарсы кең ауқымды операцияға танк тікұшақтардың тартылуымен 10 мыңнан астам әскер мен полиция қатысып жатыр. Негізгі соғыс іс-қимылдары соңғы кезде Джизра уезі мен Шырнак елді мекенінде жүрді. Ол жақта үкімет әскер мен Күрдістан жұмысшы партиясы жақтастарының арасындағы қақтығыста өткен демалыс күндері 100-ден астам күрд содыры мен бірнеше түрік әскері қаза тапты. Йеменде Сауд Арабиясының башылық етуімен халықаралық коалиция авиациясы Аль-Худейда қаласын бомбылады. Өлгендер мен жаралар арасында балалар көп, дейді Ассошиэйтед Пресс агенттігі. Хоусит повстанцылары үкімет әскерімен соғысып жатқан Йеменнің солтүстігінде Біріккен ұлттар ұйымының дерегінше соңғы 10 айда 6 мыңға жуық йемендік көз жұмды. Кеше Йемендегі жағдай Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде талқыланды. Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссары Зейд Аль-Хусейн коалиция күштерінің әуе соққысынан Йеменнің азаматтық инфрақұрылымына көп залал келтірілді, деді. Ресейге қатысты санкцияларды ұлғайтуға қатысты ақыштың ниетін Кремль санаға қонымсыз әрі достыққа жатпайды деп есептейді. Сондықтан қарсы жауап әзірлеп жатыр. Бұған дейін ақш қаржы министрлігі Украинаның шығысындағы қақтығысқа орай жаңа санкцияларға ұшырайтын ресей компаниялары мен заңды тұлғаларының толықтырылған тізімін жариялаған болатын. Жаңа тізімге 34 заңды тұлға және ұйымдар енген деп хабарлайды РИА Новости. Ақышта дезертер деп айыпталған американдық сержант Боу Бергдалаға қатысты сот отырысы басталды. Судьялардың оның тәліптер тұтқынына қалай түскен анықтауы қажет. Егер сержант кінәл деп танылса, өмір бойына бас бостандығынан айырылады. 2009 жылы Ауғанстанда әскери қызметте жүргенде ол күзет бекетінде тұрған жерінен тәліптердің тұтқынына түсіп қалған. Араға 5 жыл салып американдық билік оны Гуантанамо түрмесінде отырған бірнеше тәліпке айырбастап алды. Бергдала үйіне оралған соң оны дезертерлік жасады деп айыптады. ВТА маркалығы Қарағанда бренд маркалы мұнай аяғасынан арзандап кетті. Лондон биржасында 22 желтоқсандағы сауда саттықта бренд маркалы мұнай барелі 36,117 долларды құрады. ВТА маркалы мұнай осы уақытта барелі үшін 36,119 доллардан түскен жоқ. Кейін мұнайдың бұл екі түрнеде баға барелі үшін 36,118 доллар болып тұрақтады. 21 желтоқсанда мұнайдың әлемдік бағасы соңғы рет 2004 жылы анықталған ең төмен көрсеткішке дейін құлдырауын тоқтатқан жоқ. Ақш президенті Барак Обама Ақштан шекі мұнайды экспорттауға салынған тыйымды алып тастауды қарастыратын ел бюджетінің жобасын мақұлдады. Бұл тыйым 40 жыл бойы күшінде тұрды. Павлодар облысында 30 келіге жуық героин контрабандасы үшін Қырғызстан азаматы 16 жылға бас бостандығынан айырылды, мүлкі тәркіленеді. Ол биыл 2-ші маусымда шекара бақылау өткізу бекетінде ұсталған көлігін тексеру барысында салмағы 29 келі 844 грамм тартатын 31 түйіншек героин заты мен 0,161 грамм гашиш табылып тәркіленген. Қылмыскер жазасын қатаң тәртіптегі колонияда өтейді. Сот үкімі әлі заңды күшіне енген жоқ. Павлодардың төтенше жағдайлар басқармасының бұрынғы басшысы жазасын түрмеде өтеудің орнына айыппұл төлейтін болды. Бұл жөнінде Тенгриньюс хабарлайды. Михаил Романевич 7 жылға сотталған болатын. Мамырдан желтоқсанға дейін ол қамауда болды. Павлодар облыстық сотының апелляциялық алқасы оған алған параның мемлекетке 40 еселеп, яғни 3,600,000 теңге қылып қайтарсын деген үкім шығарды. Мүлкі де тәркіленеді. Сондай-ақ өмір бойы мемлекеттік қызметтерден аластатылды. Айыппұл үкім заңды күшіне енгеннен кейін бір ай ішінде өтеліп болуы тиіс. Қазақстандықтар елдің әуежайларында ұрлық жағдайларының көбейгендігіне алаңдаушылық білдіруде. Жолаушылардың чемодандарынан заттардың жоғалып жатқандығы жөнінде республикалық арналардың бірі хабар таратты. Мәселен, Астанадан Алматыға ұшқан танымал журналистердің бірі сөмкесінен киім-кешекте жоғалғанын айтып арызданған. Оның арызына Астана әуежайында жүктердің қолды болуы біз үшін таңсық емес деп жауап қайтарыпты. Жолаушының жоғалған жүгін әуе компаниясы іздеп тауып беруге міндетті, ал ұрлық жөнінде арызды арнайы қызмет қабылдайды. Бөкенбай Батыр көшесіндегі нөмірі 32 үйдің ауласынан ұлттық компанияның көлігі ұрланып кетті. Кешетінде жоғалған 080 РК маркалы джип көлігін жол патрульдік полициясы мен бетперде киген жылдам әрекет етуші арнайы жасақ сарбаздары іздеп жатыр. Олар қала іші мен сыртындағы жол қозғалысын бақылауды күшейтті, бірақ нәтиже жоқ. Ұрланған машина әлі күнге дейін табылмады. Ғаламторды шарлаған парақшадағы мәліметке сүйенсек, қара түсті Toyota Land Cruiser 200 маркалы джип 2008 жылы шығарылған. Ұрланған көлікте 70 литр жанармай болған. Бейресми деректерге сүйенсек, көлік Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының директорына тиесілі екен.
Қалада 5-ші медициналық желілерден бекет ашылды. Бригадалар әуе қалашығында орналасқан, кеңес беру диагностикалық орталығында орналасқан. Сол маңдағы аудан тұрғындарына қызмет көрсетеді. Бекеттер саны медициналық желілерден қызмет жылдам келмейді деген шағымдарға байланысты көбейтіліп жатыр. Қазір қала бойынша нөмірі 1-ші қалалық емхана, Алтынсарин көшесіндегі нөмірі 70-ші Б үй, Қарғалы ауруханасы, Бұлашақ ауданы мекенжайларында бекеттер жұмыс істейді. Қала бойынша барлығы 33 бригада бар, оның 7-і балаларға қызмет көрсетеді. Ақтөбе футбол клубына жаңа бас бапкер тағайындалды. 46 жастағы ресейлік Юрий Юткельбаев кеңестік және ресейлік футболдың Торпедо, Нефтехимик, Ертіс, Рубин сияқты төменгі лигалар командаларындағы қақпашы ретінде белгілі болған. Ойын мансабы аяқталған соң қазандық Рубин командасының жаттықтырушысы, осы команда дубльнің бас жаттықтырушысы болған, КамАЗ клубының спорттық директоры қызметін атқарған. Кеше Юрий Юткельбаев Ақтөбе футбол командасын қайтадан үздіктер қатарына қосуға бар күшін салатынын жеткізді және алда жанкүйерлерге қызықты ойындар көрсетеміз деген уәде берді. Жаңалықтарды сондай-ақ www.rikatv.kz сайтынан оқып көруге болады.